Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біздің каналға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан маңызды және шұғыл жаңалықтарды арнамыздан бақылап отырыңыз. Видео кеңінен тарап, қажетті жерлерге жету үшін видео астындағы бір лайк және жазу түймелерін басыңыз. Қолдарыңыз кеуетуларының қабырғаларына тисін. Бізге қосылыңыздар, біз ең жақсы ниетпен жалғастырамыз. Ал ендеше бастадық. Келер жылдан бастап болашақ зейнеткерлерге қосымша зейнетақы жарнасы төленеді. Болашақ зейнеткерлер үшін 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап жұмыс берушілер тарапынан қосымша зейнетақы жарналары төленеді. Бұл туралы үкімет отырысында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова айтты, деп хабарлайды алматы-ақшамы.кз Қазақпаратқа сілтеме жасап. Зейнетақы мөлшерін арттыру және жүйенің қаржылық тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін жыл басында базалық және еңбек зейнетақыларының мөлшерін есептеу параметрлері өзгертілді. Саралап көтеру тетігін қолдану нәтижесінде ең төменгі базалық зейнетақы мөлшері 21%-ға дейін өсті. Бұл зейнетақысы мен төмен зейнеткерлерге үлкен әлеуметтік қолдау болды. Ал болашақ зейнеткерлер үшін 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап жұмыс берушілер тарапынан қосымша зейнетақы жарналары төленеді, деді министр. Оның атап өтуінше, әлеуметтік кодексте БЖЗК салымшысы өзінің зейнетақы активтерінің 50%-дан аспайтын бөлігін дербес таңдауы бойынша жеке басқарушы инвестициялық компанияларға беру мүмкіндігі көзделгенін айтады. Жыл басынан бастап қолданысқа енгізілген отбасының цифрлық картасы оперативті қызмет көрсету құралы ретінде толыққанды жұмыс істеп тұр. Есепті кезеңде 800 мыңнан астам азаматқа оперативті қолдау шараларын ұсынуға SMS жолдады. Оның ішінде 650 мың азаматқа төлемдер оперативті түрде, 95 мың азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы арқылы тағайындалды, деді Тамара Дүйсенова. Егер де біздің видеоролик ұнаса, подписаться және бір ғана лайк түймесін басып кетулеріңізді сұраймыз.